Рамзестің ең атақты шайқасы 1274 жылы Хеттар мен Кадеш қаласында орын алады. Әлемге әйгілі Абу Симбел храмын тұрғызып, соғысты жеңгенін жырласа да, ол соғыстың тең аяқталғаны бүкіл әлемге әйгілі. 1258 жылы Хет патшалығымен алғашқы бейбіт келісім Кадеш келісіміне қол қойылды. Рамзес Нубияны толыққанды бағындырып, бақылауды қатайтты. Жаулап алған аймақтарда көптеген бекіністер тұрғызып, сол жерге Мысыр отарлаушыларын қоныстандырады. Дельтаның шығысында ол жаңа астананың негізін қалады. Рамзес екіншінің билігі Мысыр үшін экономикалық және саяси өркендеу кезеңі болды. Уақыт өте келе дворяндар тек бір перғауынды білді. Ол Рамзес екінші. Оның 96 жыл өмір сүргені қарапайым мысырлықтардың орташа өмір сүру ұзақтығынан 2 есе көп. Ол қайтыс болғаннан кейін көптеген адамдар ақыр заман болады деп қорықты. Өйткені олар басқа перғауынды да, басқа Мысырды да білмеді.